президенттің әкесімен де қасым жомарт кемелұлы мен әкесімен де араласқан екенсіз ғой да? Бірге жұмыс істедім. Бірге ма? Қандай адам болып еді ол кісі? Ол прямой адам, қорықпайтын адам болады. Мына баласындай жасқаншақ емес, ол тентек адам болады. Қорқуды білмейді. И соғыста ол алтыншы танковый армияда болды. Мен төртінші танковый армияда. Ол кітап жатыр білейінді. Быстрый ночной деген. Он төрт бес кітабы бар. Кітап жазған адам журналист, ақылды адам. Он басы қорықпайтын адам болады. Сонда әкесі жөндегі мен мақала бергенмін. Бұдан 20 жыл бұрын Ильинский газетте. Сонда мұның әкесін жұмыстан қалай кетірген жазған. Сол кітап мақаламды оқып, ана газеттің редакторына указание берді. Газет тауып берді, ол шығып кеткен ғой. Сосын газеттің редакторы тірек газет президент. Досымды кешігіт, Оралдың жігіті. Ильинский газетінің президент. Сол типографияны 20 газет дайындап апарып берді. Содан кейін ол маған осы жақында ғана мына 75 жылға өзі үйде жатыр. Өз қолыменен өз қолы қойып маған қазақстан құттықтап отыр. Мен сұрағаны 29 жыл еді. Енді ұмытпай тұр ғой. Мені сыйлап тұр ғой. Сыйлап тұр ғой. Соны өзі маған үлкен сыйлаған. Тегі дұрыс болып тұр ғой. Текті адам ғой. Ол ана өз тентек адам болады. Әкесі. Бір күні бізге ұстанып алған біздің бұрынғы президентіміз келді, Керімбаев деген.